Экзотикалык кустар мектепти мекендейди. Бул билим уясы Кызылорда қаласында. Мектеп ауласындағы торда әлемнің әр түкпірінен жеткізілген қанаттылар өмір сүріп жатыр. Сол жердегі құстың түр-түрін тілшіміз де көріп қайтты. Алтын, күміс, қызғылт, күлгін түстер. Бұл қырғауылдардың сирек кездесетін түрлері. Мектеп директоры Батырбек Абиев ерекше қанаттыларды бірнеше жыл бойы жинаған. Енді мектеп балаларының таным деңгейін көтеру үшін пайдаланып отыр. Арасында керек көп оқушыларымыз, көп қабатты этажының балдары, көп құстардың не екенін де білмейді, көрмеген құстар бар. Оның үстіне тауыс құстары әсіресе балдарға, естеріңізде болар, бала кезімізде тауыс құсы мен павлиндер бізді ертегіде бақыт құсы деп тәрбиелетіп қойды, арманымызды айтатын тұғынбыз. Сондай бір мағынада осы балдарымыздың бір мақсаты болсын, армандары орындалсын деген мақсатпен ұйымдастырдық. Мектептегі бұл бастама ата-аналардың да көңілінен шыққан. Балалардың табиғатқа жақын болуы біраз жетістіктерге жол ашады деп сенеді олар. Басқа мемлекетте жүретін, басқа елде жүретін құстар осы жаққа келгені бір керемет дүние деп ойлаймын. Әлемнің таңғажайып кереметтерін көру деген, соларды тану деген осы бастама өте жақсы. Оқушылар үнді тауығы туралы да біраз ақпаратқа қанық. Табиғатта сирек кездесетін бұл құстың тұқымын көбейтіп, түрлі ауа райына бейімдеу әдістерін меңгерген. Сонымен қатар ғылыми шығармашылық ізденістеріне де арқау етіп, түрлі білім бәйгелерінде дара шығыпты. Құстардың пайдасы зор. Олар арқылы ауа райын болжауға болады. Олар жаңбыр жауардың алдында ерекше дыбыс шығарады. Павлиндердің еті мен жұмыртқасының да емдік қасиеттері бар, әрі иммунитетті күшейтеді. Мектептегі экзотикалық құстардың қатары әлі де толықтырылады. Оларға арнап шағын бақ үлгісіндегі арнайы орын дайындау және түрлі өсімдіктерге арналған жылыжай салу жоспарланған. Нұрлан Жақыпбеков, Нұржан Мұзарапшин, Қызылорда, хабар 24.